Күнделікті тұтынатын азық-түлік бағасы күннен күнге шарықтап барады. Бағаның күннен күнге өсуіне тұрғындар жағы наразылықтарын білдіруде. Ал облыс орталығында құрылған арнайы мониторингтік топ мүшелері кезекті рейдке шықты. Шара барысында әлеуметтік тауар бағасын негізсіз көтерген сауда орындарының иелеріне бірнеше ескертулер жасалды. Әлеуметтік маңызы бар тауар бағасының негізсіз шарықтауы қала тұрғындары үшін үйреншікті жағдайға айналғандай. Ал оның пұлы қолжетімсіз болған жағдайда тұрмыстың құтыға шаранық. Тұрғындар қазірдің өзінде қымбатшылық қалтаны қағып тұр дейді. Сауда өкілдері бағаны өздері көтереді. Мен әрине оған қарсымын. Қант бағасын 1000 теңгеге дейін көтеру мүлде дұрыс емес деп санаймын. Тым болмаса 500 теңгеден де сатуға болар еді. Менің ойымша жағдай одан әрі нашарламаса жақсара қоймайды. Бағалар одан әрі қымбаттамаса бұрынғы қалпына қайтып келуі екі талай. Баға мәселесі жақын арада оңалмайды деп ойлаймын. Баға өсіміне мүлдем қарсымын. Неліктен қант бағасы 1000 теңге? Мемлекет осы мәселе төңірегінде неге тәртіп орната алмай отыр? Осыдан 3 ай бұрын 300 теңге болған қант бағасы 1000 теңгеге дейін өсу сұмдық деп санаймын. Өмір сүру қымбаттап барады. Ал қарапайым халық сонда қалай өмір сүру керек? Статистика бойынша күн көріс деңгейі өсуде, бірақ одан халыққа қандай пайда? Аталған мәселені шешу үшін облыс орталығына мониторингтік топ құрылған болатын. Оның құрамына Аманат партиясы Өскемен қалалық филиалы, партия жанындағы қоғамдық бақылау комиссиясы және салалық басқарма қызметкерлері бар. Олар бұл жолы қаладағы ірі және шағын сауда орындарында азық-түлік өнімдерінің бағасын бақылау мақсатында мониторинг жұмыстарын жүргізді. Халық көп тұтынатын арнайы тізімге кірген арнайы өнімдердің бағасы бойынша бүгін сараптама жасап жүрміз. Бізбен бірге партия жанында қоғамдық бақылау комиссиясы бар, депутаттар бар. Біздің басты мақсатымыз сол белгіленген алған бағадан 15%-дан артық қоспау керек. Мамандардың айтуынша сөрелерде азық-түлік бағасы жазылу міндетті. Жоқ болған жағдайда сатып алушы жүк құжат парағын талап етуге құқылы. Себебі әлеуметтік маңызы бар 19 түрлі тауарға 15%-ден артық үстемақы қосуға болмайды. Қосапшықтен алады тавар, продуктын 15%-ден орына 25-25-ден асып кетеді. 50-ге дейін барып жатырмын, тексеріп жатырмыз. Және бүгін бірінші раз ескерту жасап жатырмыз. Екінші келгенде біз уже штраф салдыртамыз. Алда қойған мақсат бізде сол халыққа бір кішкене болса да үлесіміз қосып мына бағаларды дұрыстап үкіметтің бағасын фиксирі неткесін осыны қолдау қорғап қадағалап отырмыз. Жүргізілген мониторинг барысында саудагерлерге қолында болуы тиіс талап бойынша бекітілген құжаттардың өзі жоқ болып шықты. Басты құжаттардың бірі саналатын санитарлық кітапшаны бірі сөмкесінен, бірі қалтасынан, ал кейбірі ұмытқанын айтып мазалары қашты. Біз қаладағы ірі сауда орындарын аралап шықтық. Тексеріс кезінде бірнеше заң бұзушылықтары анықталып, талапқа сай болмай шықты. Мысалы, көкөністер, күнбағыс майы мен сүт өнімдерінің бағасына белгіленген 15%-дан артық баға қосылған. Бұлай болмау керек. Рейд қорытындысы бойынша партияға тиісті мемлекеттік органдар шақыртылып, заң бұзушылыққа неліктен жол беріліп отырғандығын анықтаймыз. Азық-түлік мәселесі және оның құны қашанда көптің назарынан тыс қалған емес. Баға тұрақтылығы бойынша бұзушылықтар анықталған жағдайда тұтынушылар мониторингтік топ мүшелеріне хабарласуларына болады. Зілназ Тургазиева, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.